Сәлем, құрметті көрермен, сіздермен бірге Жанға Дауа каналы. Бүгін біз сарымсақ пен сүтті қолдана отырып, вирусты бір-ақ күнде жоюдың жолын айтамыз. Күз айы келе, адамдардың көбісі вирусты жұқтыруға бейім болып тұрады. Алайда вирусты жұқтырмаудың тағы бір амалы ол халық емі. Вирус дегеніміз қоршаған ортада кездесетін өте ұсақ тіршілік. Ол ауруды қоздырушы қызметін атқарады. Ағзаңызды вирус жаулаған кезде бойыңызды әлсіздік билейді, тамақ ауырады, мұрын бітеледі, немесе су ағады, түшкіресіз, тітіркенесіз. Егер осы белгілер бар болса, дереу мына әдісті қолданып көріңіз. Вирустан сақтану үшін ағзадағы улы заттарды шығару керек. Нәрлі тағамдарды көбірек тұтыныңыз. Бөлмені желдетіп, таза ауада серуендеңіз. Мұрын мен тамақты тұзды сумен жиі шайып тұрыңыз. Халық емінде бір шай қасық мейізді тазалап жуып, бір стакан қайнаған суға саласыз. Бетін жауып, жарты сағаттай тұндырып қойыңыз. Бұл емдік сусын кішкентай сәбилерге де, үлкендерге де керемет көмектеседі. Вирусты жояды, әр ағзаны қуаттандырады. Егер үйдегі ересек балаларға вирус келсе, онда кептірілген жемістерден нәр су дайындап беріңіз. Бұл да өз кезегінде ағзаны артық заттан тазалап, ауруды жеңуге күш береді. Жалпы кептірілген жемістерді үзбей жесеңіз, кез келген аурудың алдын алатыныңызға сенімді болыңыз. Ағзадағы вирусты шлак пен улы заттардан шығару үшін сүт керемет көмектеседі. Ол үшін күніне бір рет аш қарынға бір стакан бал қосылған немесе сарымсақ қосылған сүт ішіңіз. Емнің нәтижесі бір-ақ күнде байқалады. Сарымсақ пен бал вирустық инфекцияны жоятын бірден-бір ем. Оны дайындау үшін бірдей көлемде бал мен үгілген сарымсақты араластырасыз. Дайын болған ғажап дәріні бір ас қасықтан қабылдайсыз. Артынан бір стакан жылы су ішуді ұмытпаңыз. Емді ұйқыға жатардан алдын қолдану керек. Піскен алма суық пен жөтелге қарсы ем бола алады. Егер оған бал мен даршын қосып пісірсеңіз, емдік қасиеті арта түседі. 1-2 кесек зімбірдің тамырын үгітіп алып стаканға салыңыз. Оған 1 шай қасық лимон, 1 шай қасық бал қосыңыз. Үстіне қайнаған су құйып, бетін жауып қойыңыз. 5 минуттан соң іше беруге болады. Бал мен тұрып ағзаны вирустан қорғайды. Әсіресе тамақ ауруларын емдеп жөтелді жояды. Бас ауру басылып, айналғаны тоқтайды. Дәрілікке дайындау үшін тұрыптың түбін алып мұқият жуыңыз. Қабығын кесіп алмаңыз. Төменгі бөлігін кесіп тастайсыз. Ал жоғарғы бөлігін тесу керек. Сол тесікке бал құйып, бірнеше уақытқа қоясыз. Шамамен 5-10 минуттан соң тұрыптың шырынын ыдысқа құйып алыңыз. Бұл емдік сұйықтықты бір ас қасықтан 3 рет қабылдайсыз. Дәл осылай үй жағдайында қолдануға болатын халық емі аурудың алдын алуға көмектеседі. Артық шығын шығармай-ақ ең оңай әрі жеңіл тәсілін қолданыңыз. Ақпарат пайдалы болды деген сенімдеміз. Каналымызға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетіңіз. Видеоны соңына дейін көріңіз.